Солтүстік Қазақстан облысында өгей әкесіне 28 рет пышақ сұқты деген күдікпен жас жігіт қамалды. Қанды оқиға Есіл ауданының орталығы Явленка ауылында болды. Ауыр жарақат салдарынан 46 жастағы ер адам сол жерде көз жұмған. Әке мен бала арасындағы жанжалға не себеп? Аймақтағы тілшіміз Абзал Құрманкин толығырақ айтады. Явленкадағы жантүршігерлік оқиға ауыл жұртының төбе шашын тік тұрғызды. Бізге телефон арқылы хабарласқан Александра Егоренко бұл қылмыстың көз алдында болғанын айтады. Қылмысқа күдікті оның жігіті көрінеді. Өгей әкесі оған және шешесіне күн көрсетпейтін дейді. Дмитрийдің өгей әкесі біздің көзімізше анасын соққыға жығып шашынан жұлқып далаға сүйреп алып шықты. Кейін Дмитрийді де бірнеше рет ұрды. Менің жігітім оны бірнеше рет сабырға шақырды, сосын шыдамай пышақтап тастады. Артынша өзі полицияны шақыртты. 8 жылдан бері осында тұратын отбасы көрші қолаңмен қоян қолтық араласпаған. Сондықтан оларды білетіндер аз. Кейбіреулер ғана ерлі зайыптылардың ішімдікке құмар болғанын айтады. Вызовут его на работу, он работает. Отағасының тұрақты жұмысы болған жоқ, арақты аратыра ішіп тұратын. Ал әйелі маскүнем болды, сол үшін күйеуі оны сабап отыратын. Ал шешесінің қорғамақшы болған бала оған 28-30 рет пышақ сұқты дейді. Прокуратура бұған қатысты қылмыстық іс қозғады. Құзырлы орган өкілдері жас жігіттің қылмысты мас күйінде жасағанын растап отыр. Есіл ауданының полиция бөлімі осы факті бойынша қылмыстық кодексінің 99-ші бабының 1-ші бөлігі кісі өлтіру бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Қазіргі уақытта тергеу әрекеттері жүргізіліп, тиісті сараптамалар тағайындалды. Тергеу барысы облыс прокуратурасы мен аудан прокуратурасының бақылауына алынды. Енді 24 жастағы жігіт бұл әрекет үшін 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал оның 3 жасар қызы бар. Абзал Құрманкин, Евгений Мутыл, Астана Таймс, солтүстік Қазақстан облысы.